Иңізге игілік балы теле қарапшылар. Эфирде Қарашай Шеркештегі радиокомпаниядың ноғай бөлігі, студияда Фарида Сидахметова соңғы хабарларды береміз. Ноғай районының фермерлері күзгі құлықларға кіріскенлер. Ноғай ауыларда яшаушылардың санын язу құлығы белсінді өтеді. Қызылтоғай ауылының кішке мектебіне балалар сыймайдылар. Ноғай районының фермерлері ем хозяйстволар, сөлі оңсыларын иядылар, ем ерді яңы шашуға әзірлейділер. Соңғы екі елдің ішінде қайдай қиынлықлар көрседі, ер мен карлейтан әдемлер қолларын суытпайдылар. Олар сөлігі күнді күзгі құлықларға кіріскенлер. Мәселелер бек көп, ама ашқылап ол затларды біздің фермерлері айтқылары келмейділер. Не десе, алдыда оларды тек қиынлықлар тағы сақлаяқылар. Ауыл ерінде күзгі құлықлар қайнауында, ама районда әрекетілетен фермерлердің көбісі әркімі өзінші бірігуді сенмей істерін бардырадылар. Әдемлердің айтуларына көрі, республикадың ауыл хозяйства министерствадың құлықшылары фермерлерден тек қалтыларды тергейділер. Ама кім не зат егеді, қайдай оңыс алады, ол оңысты қайтып сатады, еш бірігуді керек туыл. Бағалар бәрі затқа да елдан елға өседілер. Бидайдың ең басқа еңгілінердің бағасы болса бек төмен. Секер заводы елған секер шолдырды алмаға үлгірмейді. Соның үшін хозяйстволар секер шолдырды еуін тоқтатқанар. Бәрі бұл мәселелер фермерлердің қолларын суытадылар. Ама қалай болса да олар бір-бірлеріне ярдам етіп әйелерін асырайдылар. Фарида Сидахметова, Роберт Жигутанов, соңғы хабарлар. Қазан айының 15-нен қыралымызда яшаушылардың санын язып алу басланған. Ноғай районында бұл іс қалай барады анағында Алимат Матакаевадың сюжетінде. Қазан айының 15-нен алып қараша айының ортасына дейін қыралымызда икон манелі іс саулай россиялық яшаушылардың санын язып алуы барады. Ноғай районында бұл істің барысы ақында біз муниципал район администрациясында білмеге шалыстық. Сөйлеу заманда саулай қыралымызда яшаушылар язып алу кампаниясы басланған. Бізім Ноғай районында да әлбетте соқылықлар баратан бұрлар, қайтып басландыларды заманман етістіңіз ве, қайтып барады со яшаушыларды язып алу құлықлары. 31 пищегіміз бар мұн. Ордан басқа 5 контролер бар мұн. Кәжді ауылда бірге контролер отырады мұн. И ауылға көре уже тоқтамыста қайым 10 переписчик тұрады бізде. Шахарда онау тоқтамыста 9 басқа оларға ауылға көремін, ауылда яшайтан адемлерге көремін, численностьке көремін. Қайым адемлер салынған. Каждый ауылда бірер контролер тұрады, сол контролерлар переписчиклерді контролировайып тұрадылар. Ол переписчиклер контролерларға күн сайын кеште итог подводит етеділер, өзімізде де қайым статистикат қағытта жүргізіткендей. Биылғы яшаушыларды язып алу басқа елдермен қарағанда не сәтпен басқа алынады? Биыл перепис біраз түрлі болады кеткен елларға көремін. Алдын адамдар переписінің лисілермен жүретін еділер. Сөйлеп планшетлерді үлестіргенлер адамдардың қолдарына переписчиктердің. Сол планшетлерге адамдардың данныйларын вбивайтып, анау автоматически уже езіп итогты подводит етеді планшеттен. Язып үйретен адамдар біраз қиналадылар адамдармен. Не десеңіз сұраулар көп, 40 сұраудан артық ондамын. И адамнен қайым заманды алады, бір жарым сағат кетеді әйелге. Сұрауларда 40 сұраулардың ішінде адамдар біраз деп ойланып басылайтын сұрауларға біраз қиын отвечать етеділер. Онда шығады сұрауларға, ма елде неше адам яшайды, үйде неше пеш бардының. Адам 12 айдан артық яшаймын районда, қайым 12 айдан аз яшаймын, қай жерде прописан еді, қай жерде құлық етеді. Сондай сұраулардан адамдар біраз сескеніп аладылар. Үйде қайым неше пеш деп не деп сұрап басасалар. Сауай адамдар деп бір бірлерін танымайдылар да, переписчиктер танымасқа да боладылар. Переписчиктер келіп сұрап басасалар, сізде үйде неше пеш бар деп. Или қайым қай қадар адам яшайды, 12 айдан артық яшайдылар, адамдардың айды деп сұрап басасалар, адамдарды біраз сескенеділер. Сөйлеу өзі
пандемия да вараттым, пандемия мамда көп адемлер, особенно мне квартирлерин ішінде, нетеді есіктен сөйлемеде оладыларым. Сескенелдер. Ашырын. Но озатларға да қарамай, переписчиклер уже деп біраз есілі адемлер, икон адемлер, опытлер де бар. Көвіншісі кеткен переписті де 10 ел артта құлығы тұтайындыларым, адемлерге аңлатпа шалысадыларым. Госуслуги да бір адем кірсе, мен өзім үйімде икон қайым басшы болды яшасам, салы үйімді, үйімде яшайтан қайдан балаларымды, кеншерімді госуслугиге кіріп, салы елді перезаписай етпе ойлақпын. Адемлерде мені бүгін күнге сонды условия бармын. Госуслугида 40 сұрау бармын. Сұраулар вариантлар да беріледі, вариант ответов да беріледі о сұрауларға. Адемлерге онды қайдам қиын зат жоқ дей көремін. Бір 20 минут, 15 минут аляқ бор, со госуслугида сұрауларға ответ бермемін. Притворительный переписпен, он ел арттавон перепис Кегуре населениемыз өседі, қайым, в минус бармаймыз. Туған балалар қалған адемлерді превышайды численностьтің. Қайдан бил көрек кеткен елін предварительный перепистенде біраз өсек бормыз адемлер. Со информация көріп, инстаграмларда, қайым, интернетте бір-бірінен естіп, аналанлар көрсіп берек екенлерін үйтіп деп пассивін шейтпейділерін. Молодеж болсын, даже икон адемлер болсын, бірелер вақтадан әді құлығы өті таңлар, звайнтетті айтадыларын, переписчиклер әді таңсыларына да бізді үйде яшаймыз деп яздырыңызда, бізімді құлығы өтеміз бір айымында тұрып, ека үйде яшаймыз деп соңдамын. Интернетіміз сыламайды, осы услуги мен қаласып айталып, перепрописация ете алмаймыз. Бізді қайым сол планшетпен жүретілер, үйде атамыз, апамыз, қайым балаларымыз яшайды, солардан сұрасаңыз, біздің данныйларымызды айтайық деп звайнтет тілейтанлы адемлер де бармын. Қайым сондан себеп ойланамыз, кеткен елдағы даже перепис населениеден біраз артық поляқ бор біздер айлындан. Мадина Алакаева Еркин шахардың яшаушысы. Озған язып алу компанияларды ол белсінді қатынасқан икон сұлыпта иған. Мен мұнда яшаймын. Адемлер біледілер перепис болатанын. Сельхоз переписті болған. А биылғы мені язып алу дейміз переписке де. Биылғы басқа еллерден затпан басқа анады. Бір яңылықлар бар, мені көремен қолыңызда планшет бар. Аши, алдын язата анеділер тетрадларға нелерге. Биыл планшет бергенлер бізге. Мені планшетпен үйреміз. Язамыз сонда солай зат болған затты. Айтадылар адемлер бізге. Нетпей. Еңіл оның қолыңыз бұрын? Аши, еңіл, еңіл. Яшаушылардың санын язып алу өкіметке айлақ манелі іс. Оның білдірулеріне көре қыралдың социалық политикасы кепленеді. Бұл білдірулер регионлардың емқыралдың өрленуінің еоларын белгілейді. Оның үшін бас демографиялық көрсетулерді білмелендірудің өлшемін, мүлеттің көрсетімлерін, айел санын білмей керек. Келікте бұл білдірулерді түрлі мүлет проектлерді қолланмаға болақ. Алимат Матакаева, Ислам Урумов, соңғы хабарлар. Сөйлі болса, рекламадың заманы. Девчонки, они снова приехали. Шубы от Снежки в Черкесске с 23 по 26 октября в Центре развития предпринимательства. Обновленный ассортимент норковых шуб. Рассрочка на 3 года без первого взноса и переплат. А меховой жилет в подарок. Существует множество способов сделать предложение. Но главное, что вы решились. Саша? 585 золотой. Тысячи причин услышать «да». Девчонки, они снова приехали. Шубы от Снежки в Черкесске с 23 по 26 октября в Центре развития предпринимательства. Обновленный ассортимент норковых шуб. Рассрочка на 3 года без первого взноса и переплат. А меховой жилет в подарок. Федеральная налоговая служба напоминает о необходимости оплатить имущественные налоги не позднее 1 декабря.
К имущественным налогам относятся транспортные и земельные налоги, налог на имущество физических лиц, в том числе квартиру, дом, дачу, гараж и другие помещения. Ставки и льготы по имущественным налогам устанавливаются Налоговым кодексом Российской Федерации, законами субъектов Российской Федерации, органами местного самоуправления. Поэтому значения ставок и льгот могут значительно отличаться в зависимости от места нахождения объекта. Справочную информацию о действующих ставках и льготах вы можете узнать на странице специального электронного сервиса. Для этого выберите вид налога, налоговый период, регион и, при необходимости, муниципальное образование. Например, вы можете уточнить ставку транспортного налога в Москве в зависимости от мощности двигателя автомобиля или предусмотренные на местном, региональном и федеральном уровнях льготы по имущественным налогам. На странице «Физические лица» предусмотрен специальный раздел «Граждане платят налоги», где даны подробные пошаговые инструкции для оплаты каждого вида налогов. Выберите, какой налог вы собираетесь оплатить – квартира, дом, дача, налог на имущество – и конкретную жизненную ситуацию «Я хочу уплатить налог». Система предоставит всю необходимую информацию для оплаты налога, образцы платежных документов, а также наиболее популярные вопросы и ответы на них. Сумма имущественного налога рассчитывается налоговой инспекцией и сформированное налоговое уведомление совместно с платежными документами отправляется вам по почте. Для пользователей личного кабинета налогоплательщика налоговое уведомление доступно только в электронном виде в разделе «Начислено». Если вы желаете дополнительно получить документы на бумажном носителе по почте, то подайте заявление в разделе «Обратная связь». В разделе «Профиль пользователя» вы также можете настроить отправку сообщений о поступлении нового налогового уведомления на адрес вашей электронной почты. Если в вашем уведомлении имеются неточности, например, какой-то объект отсутствует или указан объект, который вам уже не принадлежит, пожалуйста, сообщите об этом в налоговую инспекцию при помощи сервисов раздела «Обратная связь». Информация обязательно будет уточнена в регистрирующих органах и при необходимости вам будет выслано новое уведомление. Вы можете оплатить налоги по платежному документу, который отправляется вместе с налоговым уведомлением в любом банке или в режиме онлайн через один из банков-партнеров с помощью сервисов «Личный кабинет налогоплательщика» или «Заплати налоги». Платить налоги несложно. Добро пожаловать! Қазан айының 19-ында Москвада Ноғай мәдениетін сақлау ем өрлендіру фонды бек мәнелі амалама озғарды. Бізім алдыда репортажды қараңыз. Ноғай мәдениетін сақлау ем өрлендіру фондын айтулы ноғай суретші Сражин Батыровтың бекесі Ақлыя Алякберова, ем Елена Оразакаева Жукова ұйғынлағанар. Олардың бірінші икон амаламасы Сражин Батыровтың өнершілік жолына бағысланған «Елгезер» деп аталған кітабын Им белгілі ноғай шайыр Мұрат Әвезовтың 70 сыйлық мерекесіне оның «Бір уыс топырақ, бір уырт су» деп аталған кітабының презентациялары болдылар. Москваға Яңы Уренгойдан, Дағыстаннан қатынасушылар елдылар. Олардың алдында өз ескерулері мен Бельгиядан келген Ақлыя Алякберова сөйледі, өз разылығын білдірді. Амаламады иғынлаушылардың бірісі, ноғай саясат әрекетшісі ем тарихшы Мұрат Заргишев кешілік ақында өз ойларыман бөлсөді. Сырждин Батыров ем Мұрат Әуезовтың 70 еллық мерекесіне бағысланған шара бек қуаншылы олып өтті. Мұнда қатынасқан кісілердің алдында шығып сөйледі, ем шарады үйіртті. Ноғай мәдениетінің өрлендіру ем сақлау фондының етекшісі Елена Урзакаева. Сарждин Батыровтың көркем өнері, яшауы, ем өмір елі ақында. Дағыстанның абырайлы өнер тексерушісі Татьяна Петенина көп мәнелі ем елі сөздер айтты. Сарждинның терен ойлары, ноға еліне оның сүйімі, шынты, ялаң төсілігі, ақ ниеті Татьяна Петенинаның назарынан шетте қалмады. Сарждин Батыров ем Мұрат Әуезов өнері ақында Мәскеудегі ноғай ямағатының ақсақалы Сотымек Нукаяч Арслановтың, өнер тексеруші Заира Астемировадың, Сарждин Батыровтың әйелі, яшау елдасы Ақлия ханымның сөзлері қатынасушылардың үйреклерін ебітті.
Сонда шаралар бүгін елімізге бек керекле. Ерші Едіге Беккешеев, қылқоғышы Эльмурза Янакаев, Уренгойдың яз бейушілері мені бек қуандырды. Улы Ноғай ақын, сөз ұстасы Мұрат Әуезов ағамызды, Ноғай сурет өнерінің тұңғыш тізгінін ұслаған Улы Сыраждин Батыров ағамызды. Бүгін біз өзімізге үлгі етіп санасақ, неше яңы сынауларға ұшырасақ та біз еңілмеспіз. Қызыл Тоғай ауылы Ноғай районының бір шетінде бек ярасықлы ерде орналасқан. Соңғы еларда мұнда туатан балалардың да саны өседі. Ем олар кішкен бектіп меканына сыймайдылар. Бізім алдыда репортажды қараңыз. Бұл кішкені кемеканда сөлі 28 бала оқиды. Мектептің башысы Найми Ануаровна Хутовадың айтуына көрі, бұл мекан мектепке келісілі туыл. Әуелді мұнда құлықшылар яшайтан болғанар. Бөлмелер бек тар, балалар ман оқтушы тегаран бір сыядылар. Ама қалай тар болса да, балалардың бөлімі терен, олар Ноғай тілінде үйренме шалсадылар. Фатима Алиевна Джамакулова 4-ші класта Ноғай тілден дерсілер береді. Елбетті балалардың Ноғай тілінде игі сөйлемейтін аналары оны түңілтеді. Ноғай тілден біраз қиланамыз. Неге десең, балалар көбісінше орысша сөйлейділер. Үйлерінде де не түрлі-түрлі милеттен болған түзілген әйелдер. Соның үшін олар орысша сөйлейділер үйлерінде. И бізде де школда да ноғайша сөйлеп білмейділер соның үшін. Қиланамыз. Неге десең, алдын балаларды біз орысша білмей, ноғайша үйрете таңық, айта таңық беріп отылар етіп. Айындығысы наоборот, ноғай сөздерді орысша аңлатамыз. Енді сол ері қиланамыз ашы ноғайша дәрістерді. Болса да ашы кәрлейміз, балаларға білдірік болып, ноғай тілін, неге десе кәрді өзінің тілін білмей керек. Соның үшін балалар оқиыдылар, язадылар ноғайша, ну сөйліп, көп ноғай сөздерді білмейділер. Балалар оқып та, язып та біледілер. Тек 4 баладың ішінен бір Амир Байысов ноғайша таза сөйлейді. Қартлықты сыйла, Гүлжамай Мұрзаева. Қартқа теріс қарама, керек ерде ярдамас. Қартлық етер саға да, аңла оны дос қардар. Сен де ярдам үзлерсін, мүшеблерің сыласа. Қартлық деп де білерсін, шашың құвды ағарса. Ясығың мен өктемсіп, сен көттерме бұрныңды. Қарт кіргенде тұрып біл, бер сылапсын орныңды. Қартқа теріс қарама, керек ерде ярдамас. Қартлық етер саға да, аңла оны дос қардар. Әперім балам, ендісі сен ма айт. Сен мұны мектептен басқа не затпан қайды ойынларды ойнама сүйесің, не затпан кәрлейсің, мұны күніңді қайты бозғарасың? Мені мен естім, сен атларды сүйесін деп. Атларды қайдан сізді әйелде бар ма атыңыз? Бар. Ашы, сен не тесің, атпан не тесің? Аттымын әмін, қыдырамын. Юасың ма? Ашы. Бағады олтын. Бағамын де? Бағамын атларды мін әмін, қыдырамын үстінде. Яңларда балалар ноғай тілге бағысланған амалама әзірлегендер. Ем онда ноғай шайырлердің ятлауларын оқығандылар. Сені біліп, аштым тілді, сора білдім, көргенімді. Оқып, еріп, сені үйрендім, сен сайылы көп зәт білдім. Туған тілім, сенсің менім, атам, анам, сөйлігін тіл. Тәрбиелеп, өсігімді, менім анам, көлігін тіл. Кішкей ауылдың балалары малшылық пен кәршіккен ата-аналарына ярдам етеділер. Сонымен біргесіне олар түрлі конкурсларды, олимпиадаларды қатынасадылар, ем барғылы орынларды алып қайтадылар. 10-ші кластың оқушысы Али Кумратов көплеген олимпиадалардың еңушісі. Ол класта ялғыз болғаны үшін 7-ші, 8-ші кластың балаларымен бір бөлмеде оқиды. Ер етпенінен директордың кабинетіне де бір парта салғандар. 21-ші өмірде балалар мынадай меканда оқығанлары бек келіссіз зат. Федералық программаларға көрі сөлі Саулай Кралда мұғлаған яңы мектептер құрыладылар. Мұнда бұйыл 28 бала болса, керекте олардың саны өсір деп білеміз. Соның үшін бұ алда яшайтан балалар еш біреуденді кем туылар. Олар заманға келісілі мектеп меканда оқымаға ем өспеу керекілер. Фарида Сидахметова, Роберт Жигутанов, соң хабарлар.
Қарашай Шеркеш Республикадың 100 йылық мерекесіне бағыслап, біз оның есіл яшаушылары ақында хабарлаймыз. Әділхалық ауылының сыйлы яшаушысы Айсе Керейтова 88 ясында, ама ол бәрі затларында есілерінде сақ тұтады. Өзіңіздің әйеліңіз қайтып түзілді. Үйкен қардашында сөйтіп, со Черкескеде әмгібіде құлығы өтті, Первомайский, по улице Первомайский, этаж здания бар еді, әмгібіде второй этаж, да, ана почта ветінен екі терезе мен қардашым кабинет еді, қардашым бек ұста, бек грамотны еді. Сонан он Ставрополға көшірділер. Онда құлық өтті. Сонан сон шыққана сон өзінің профессия үштіл болды қайтарады. Орағалында үштіл болды. По истории, по географии преподаватель болды. Сон мен өлді қардашымда, ауырып өлді қардашым. Ана қардашым, милиция, ететтен қардашым, мотоциклден соғылып өлді. Екі баласы қалды, шепшесі қалды, сөйтіп өлді. Өзім бір яслай кейіп көгеттім, анам өлгін. Ақам бір өу алды, бізді бек қинады. Оны бір елдің ішінде, оны еберіп, екінші бір өу алды, о да бізге ана болмады. Бізді қинайды. Әптімді өз алдына семья. Қардашымда өз алдына семья ұжы. Әші, сіз ең кішкей боласыз әйді? Әші, екеу болып, қардашым мен, мен қағаны екеуіміз әші. Сонан атам қайғыра да шы, мұна дядясы болатаған, Мүсір дейт ағаным, пішесімен бек, өпшім ақам түркін еді, шитай. Сонды еді. Солар бір қысқа яқыл тауып, на, өз бала таппайтаған қысқа яқылы. Но өксіздер қараған. Қардашының пішелері таслап кеткен, әптесін, сіңлісінің балалары, сіңлісі өліп қалған, алты бала қараған шо піше. Су бала таппан піше, натақым өксізді қараған, менім екі баламға да ана болақ болыр деп, атам соны алды. Со заманда атам айтты язық. Анаңыздан соң мен бек тентіредім. Мен балам, сіз енді есбілгесіз, ақамыз не көп пішалады деп айтпаңыз. Мен өзім көп іше іздемеймін, сізге ана іздедім, деді язық. Сөйтіп әші, ну, қайтақым айтқандамында бала таппаған қысқа яқылы, ол аналық етіп білмейді, яман болмайды, ну, елу бермейді. Мен 17 ясында Киеву кеттім. Киеву кеттім әші. Бардым, яшадым. Қайнанам бар еді, қайнатам бар еді. Но қайнанам мені воспринимат етпес бек. Не десен, мен үксіз қызағым кемейтан еді ұлымға. Анасыз қызағым кеге қойды. Деп мені үліп атпады. Со менім жүрегімге бір бек тиді. Сонан ақамға келдім. Бұры бір елді яшаймын әші сонда. Ақам айтады, қызым сез сөн бір тыншаймайын дей көремен. Мен созамында елап айттым ақамға. Мен айттым, тыншайғаман дедім. Көтір қайнатамды бейару дедім. Барған адамды бейару дедім. Ну қайнанама өксіз деп айтады дедім. Со менім жүрегіме бек тиеді, мен тұрғым келмейді онда дедім. Созамында қайташы қызым деді. Ол сөйлеуіштен сағат түскөлі бауырына сені бас бағаннан соң. Ауыр аяқыл болып қайттым сонан. Қыз таптым үйгенде. Баламды әру нетті. Өзім құлыққа бараман, құлық өтемен. Анам қарайды балады, өгейдіп айтпайды, қарайды бек, әру қарады. Сонан соң, на әмин арнатасы, на мені бір қардашым. Казаков Валерик Натасы ақамман трайроднилар ор. Со қардашым берді мені нар наталарына. Бергені, онында қысқа яқылысы науы
Ясаманда тутнака түскөн экен. Кыска аяклысы ауыр аяклуу болуп калып, бала табат да, кыз табат да, кайнанасына, кайнатасына таслайт да кийүүгө кетет экен башкага. Онун да бир баласы бар экен. Сонун менде де бир кыз, орада да бир кыз. Сонун сүйлөштүк ашы. Мен айттым. Мен өксүзлүктү көргөм мен дедим, өгөйлүктү. Мен бир адамга да өгөйлүк болуп турман дедим. Сен менин балама ата болсоң, мен сенин балаңа ана болуппун дедиңиз. Сүйлөшүп экөөбүз жараштык. Кайнанам да бар эди, ару кайнанам таң эди, бик сүйөт аны эди мен. Деп көп жатка да үйрөттү кайнанам. Жасылай барганман, экинчи барганымда 20 толмай барганман. Түйтүп барганман. Аллага шүкүр, сиз мен баламсыз. Жүзүңүздө Алла сыйласын, арт артынан ул туду. 5 бала болду дейді. Оқыттық оларды, адам еттік оларды. Хазайының бек құлықшы адам еді. О да болсын, мен де болайым. Құлыққа, общем, керекті на құлық деп сетсіңе ойықпыз. Құлық таппасақ, қара құлық деткеміз. Тапсақ, әрі құлық деткеміз. Сөйтіп, құлық еттік. Онасын, 57 отқаши. Сөйтіп, неттік ашы 57 отта. Ашы 57 отта науызақ склад болды. Науызақ склад болында мені помощник етіп алды. Сонынан, әне 88 отқа шы, мен складта құлық өттім. Хазайыным ертелді ашы, инфаркт болды. Үйкен олым 26 ясында машинмен соғылып, главный инженер болып, институтты құтылып келіп, қыз алып, бір баласы да бар еді, яңы туған баласы бар еді. Соғылып өлді ол. Сонына соң атасы көтере алмады, үйрегі бек қиланды, инфаркт болды. Бірінші инфаркта спасат еттілер, екіншіде еттілер, үшіншіде ет алмадылар. А мен қысқа аяқлы қайтақым айтқан заманда да, то баламан алданасын, то біршімен алданасын, то бір шиетесін, но қысқа аяқлы қаты болады, қайтақым айтқан заманда да. Ер адам емсақ болады. 60 ясында кетті хазайыным. Бек ару адам болған деп айтадылар, мен мұны естім. Ауға келген қонақты, тек ол сыйлайтаны деп, сондай да әру сөздер айттылар әменнің атасы. Бізім мұна үйге кемеген адам. Неге десем, атамның юғынан басылады үйкен қардашымды юғылары, екінші қардашымды юғылары, өзімді адамлығы. Сөз атылар мен ауылға қонақ келіп, ауылға қайдан не келіп, бір үйгі де барға йоқлар, бір өден де сұра йоқ, да жыразыр ішіне сұра йоқлар. Біледілер, что сегді менде некен. Мен хазайыным болсын, болмасын, келділер ме? Қош келдімді айтып, оларға бар затымды нетсім. Хазайыным кесе көтеріп бек сүйін өтәнеді. Сонымын бүлдіру бөлігі құлығын бітіреді. Мен де сізмен аманласамын, яқшылықпан қалыңыз. Алдыда күн әлі ақында бүлдіру. Қазан айының 25-інде республикада күн әлі бұлытлы, ямғырлы күн, кешелер суық болып басылайдылар. Черкесікте күндіз үйкен болмаған ямғыр, термометрлер 3-5 градусты көрсетеділер. Кеше болса ямғырлы 1-3 градусқа дейін салқым, Ноғай районында күн бойы ямғырлы, ауадың елуі 4-5 градус, кеше үйкен болмаған ямғыр 3-4 градус салқым.